Таймс Кейсінің хабар қылышча, Англия баш министрі Борис Джонсон Қытайда өткізілдіған қышлық олимпик тәнәркет мұсабықысыны дипломатик байқұт қылышыны ойлышу атқан болып, бұндың бұрын ташқышлан министрі Листерос әбашқа әмәлдарла Қытайны үрғи қырғанчылық білін әйтілген. Бұл ел апырылда, Англия парламенті Қытайның ұйғырлағы қаратқан зұлым ва қылмышыны үрғи қырғанчылық деп тұнып, хөкеметінің Бейжіңгі болған бесіміне ашырышқы чақыры қылды. Қытайды дөлетінің құсусы техникі шеркетлерге қаратқан жазасы даванлышмақта. Дөнеген илан қылынған қарарға сасын, мұндық болуы қаршы тұрушының бір қысымы сүптеді, чоң техника шеркетлері болған Әли Баба, Тыңшын вә Бәйду қатарлық шеркетлерге жәмі 21 миллион 500 мүн юән, яғни тәхминен 3 миллион 400 мүн доллар жәриманы қойылған. Иран ташқышлар министрлігінің баянатсы Сәйд Хатипзаде, Германия хөкеметіне дипломатик орынланың бейхатарлығыға капалетті қылышқы чақырды. Хатипзаде язмы баянатыда намәлім кішілерінің Иранның Германияның Хамбург шәрдегі баш консулхансыға қылған хүчімін әйіпледі. Игеленіше, Қытай деңіз армейсіге тәвә парақытла, Японияның Ченобедеге деңіз тәвәлікеге еқін жайда фаалиет қылған. Токио хөкеметінің дипломатик юллар арқылы Қытайға зөрір инкасланы білдіргенлікі отыр қойылды. Канаданың Бертиш Колумбия өлкісі бір хәптедің бұян зор кәлкен білен көреш қылып атқан болып, ішке хәптелік жидді халет илан қылынды. Игеленіше, 13-ші айғыча бұ өлкіде екілгі шылтыш шекленген болып, мәжбүрі шәртілеріні есапқа алмағанда сұртқы чықмаслық тіләп қылынған. Зиянның 790 миллион долларға етіші мөлчерленмекті. Еуропа Итпақы кеңіші Әзербайджан президенті Илхам Алиев вә Армения баш министрі Никол Пашинянның 13-ші айда Бериосылда көршілігінліқын илан қылды. Еуропа Итпақы кеңішінің рәйесі Чарлиз Мишел район вәзиді вә 15-ші декабр өткізілген шәріқ шеріклік еғінінің таярлы қызметлерінің бір қысымы сүптіде Әзербайджан президенті Илхам Алиев вә Армения баш министрі Никол Пашинян білін телефонда сөхбетләшкенлікін илан қылды. Америка президенті Джо Байденнің қаралік саламетлік тексерушіден кейін, оның докторы Кевин О'Коннор Байденнің саламетлік әхвалының президентлік вазипісіне орындашқа мас келедіғанлықын илан қылды. Байден 79 яшқы кірішінің бір күн бұрын Валтер Рид әрби докторхансыға іліп беріліп саламетлік тексерген.